Мен Қасымханов Әлимансұр, 1 А сынып оқушысымын. Мен сендерге бауырсақ ертегісін айтып берейін. Мұнда сіз бүкіл ойнайтын аниматор суреттерін көріп тұрсыз. Осы суреттерді мен пайдаланып сіздерге ертегі айтып берейін. Бауырсақ ертегісі. Ерте ерте ертеде шал мен кемпір тұрыпты. Шал айтады бір күні: «Кемпірім, кемпірім, маған бауырсақ пісіріп берші», – дейді. Кемпір айтады: «Қаптың ішінде ұн жоқ», – дейді. Шал айтады: «Сен қаптың астын қақ, содан ұн шығады». Кемпір қақты да бауырсақ пісірады. Кемпір терезенің алдына қояды. Бауырсақтың алдында қоян. Қоян айтады: «Бауырсақ, бауырсақ, мен сені же қоямын», – дейді. Бауырсақ айтады: «Жемеші мені, мен саған өлең айтып беремін», – дейді. Қоян айтады: «Өлеңді айт». Бауырсақ айтады: «Мен әжемнен де қаштым, атамнан да қаштым». Қоян: «Мен сенен де қашамын», – дейді де тез тез қашып кетеді. Бауырсақ қашып бара жатқанда оның алдынан қасқыр шығады. Қасқыр айтады: «Бауырсақ, бауырсақ, мен сені жеймін», – дейді. Бауырсақ айтады: «Жемеші мені, мен саған өлең айтып беремін», – дейді. Қасқыр айтады: «Тез өлеңіңді айт», – дейді. Бауырсақ айтады: «Мен әжемнен де қаштым, атамнан да қаштым, қояннан да қаштым, сенен де қашамын», – дейді де тез қашып кетеді. Бауырсақтың алдынан аю шығады. Аю айтады: «Бауырсақ, бауырсақ, мен сені жеймін». Бауырсақ айтады: «Жемеші мені, мен». Аю шығады. Аю айтады: «Бауырсақ, бауырсақ, мен сені жеймін». Бауырсақ айтады: «Жемеші мені, мен саған өлең айтып беремін», – дейді. Аю айтады: «Тез айт». «Мен әжемнен де қаштым, атамнан да қаштым, қояннан да қаштым, қасқырдан да қаштым, сенен де, аю, қаш кетемін», – дейді де тез жүгіріп қаш кетеді. Домалап келе жатқанда алдынан түлкі шығады. Түлкі айтады: «Бауырсақ, бауырсақ, мен сені жеймін», – дейді. Бауырсақ айтады: «Жемеші мені, мен саған өлең айтып беремін», – дейді. Түлкі айтады: «Давай тезірек айт», – дейді. «Мен әжемнен де қаштым, атамнан да қаштым, қояннан да қаштым, тағы да қасқырдан да қаштым, аюдан да қаштым, сенен де қашып кетемін», – дегенде қу түлкі айтады: «Менің құлағым естімейді, өлең жақсы екенін көріп тұрмын, менің танауыма отырып айтып берші», – дейді. Бауырсақ танауына секіріп айтады: «Мен әжемнен де қаштым, атамнан да қаштым, қояннан да қаштым, қасқырдан да қаштым, аюдан да қаштым, сенен де қашайын», – дегенде түлкі же қояды бауырсақ.